Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Басты ақпараттарға тікелей эфирде жұмысын жалғастырады. Студияда мен Қасымхан Толғатұлы. Хабарымызды ауа райына қатысты ақпараттан бастасақ, кешегі алай, дүлей, дауыл Павлодар өңірінде 42 нысанның шатырын ұшырды. 100-ге тарта ауылда жарық сөніп қалған. Дегенмен 60 елді мекенде үзілген сымдар қайта жалғанып тоқ берілді деген хабар жетті. Әзірге 40 ауыл жарықсыз отыр. Құлаған ағаштар көліктерді басып қалды. Автобус аялдамаларда төңкеріліп жатыр. Азаматтық қорғау қызметінің күштері мен құралдарын пайдалана отырып, жөндеу қалпына келтіру жұмыстары жалғасып жатыр, дейді төтенше жағдай қызметі. Мамандар күн райы түзелгенше алыс жолға шықпауға шақырады. Ал енді жаһаннан бірер ақпарат, Газа секторына 48 сағат сайын жанармай кіргізуге рұқсат берілді. Бірақ көлемі 140 мың литрден аспауға тиіс. Оның өзінде күніне 2 жүк көлігі ғана өте алады. Бұл туралы Израильдің қорғаныс министрлігі хабарлады. Шұғыл шешім қабылдауға сектордағы су және кәріз жүйесінің істен шығуы себеп. Яғни құбыр арқылы таза су келмей, тазалық талабы сақталмаса, Газада түрлі жұқпалы аурулар тарап, жергілікті тұрғындарға ғана емес, Израиль сарбаздарына да қауіп төнуі мүмкін, дейді ресми Тель-Авив. Starship зымыраны көкке ұшырылғаннан кейін 8 минуттан соң жарылды. Ол әлемдегі ең ірі ғарыш кемесі болатын. Ұзындығы 120 метрден асады. Оны жасау үшін 3 миллиард доллар жұмсалған. Зымыранды Илон Маскқа тиесілі SpaceX компаниясы жасаған. Бұл жолғы ақауға не себеп болғаны әзірге белгісіз. Сәуірде алғашқы зымыран ұшырылып, ол 4 минуттан кейін жарылған болатын. Бұл сәтсіздіктер сарапшыларды қатты алаңдатып отыр. Өйткені Starship көмесімен келешекте Ай мен Марсқа сапар шегу жоспарланған. Танымал америкалық әнші Тейлор Свифттің Рио-де-Жанейродағы концерті кейінге қалды. Оған жұмада болған қайғылы оқиға себеп. Қаладағы стадионда концерт кезінде 23 жастағы көрермен есінен танып қалған. Кейіннен ауруханада көз жұмды. Алдын ала мәлімет бойынша марқұм аптап ыстықтан өзі нашар сезінген. Рейтер агенттігінің хабарлауынша сол күні температура 59 градусқа жеткен. Бұл бұрын-соңды болмаған жағдай. Ал ұйымдастырушылар стадионға өзімен бірге су алып кіруге рұқсат етпепті. Өзімен бірге су алып кірмеу қауіпсіздік мақсатында қабылданған шешім екенін түсінеміз. Бірақ соңы осындай жағдаймен аяқталды. Спорт жанкүйерлеріне мұндай шектеу қойылмайды ғой. Біз де сондай адамбыз. Бізге де құрмет көрсетілу керек. Испания астанасы Мадридте рақымшылық туралы заңға қарсы әрі наразылық акциясы өтті. Оған 170 мың адам қатысқан. Бірақ ұйымдастырушылар халық саны бұдан көп болғанын айтады. Жұрт қамауға алынған оппозиция өкілдеріне қатысты құжатқа қарсы бас көтерген. Бірнеше күн бұрын қазіргі премьер-министр Педро Санчес жаңа мерзімге сайланған еді. 2017 жылы Каталонияның Испаниядан бөлінуін талап еткен депутаттар оның коалициясына дауыс берген. Бұл қолдау үшін үкімет басшысы каталондық сепаратистердің жетекшілеріне рақымшылық жасау туралы заң жобасын әзірлеуге келісті. Бірақ шешім көптің көңілінен шықпай тұр. Педро Санчес кез келген жолмен премьер-министр болуға дайын. Ол өз мүддесі үшін бұған дейін қабылдаған сот шешімінің күшін жоймақшы. Ал бұл демократия қағидаттарына қайшы келеді. Ел жаңалықтарына ойсақ, ауылға келіп, кәсібін дөңгелетіп жүргендер бар. Енді бұлардың игілікті ісін көріп, елге оралғысы келетіндер де аз емес екен. Бастысы ел жұрт мемлекеттің көмегіне арқа сүйейді. Ақтөбе облысында ауыл аманаты бағдарламасын жүзеге асыруға қосымша 12,5 миллиард теңге бөлінген. Осының арқасында 1500-ға жуық жоба жүзеге асты. Жанна Куканованың Радников ауылына көшіп келгеніне 3 жылға таяп қалды. Көз жанарына түскен дертіне қарамастан елді мекеннің күйбің тірлігіне белсене араласады. Мемлекеттің қаржылай қолдауы арқасында асыл тұқымды ешкі бағат, қазір сүт өңдеуді қолға алған. Бірінші рет өтініш білдіргенімде 2 миллион 200 мың теңге алдым. Ақша 4 ешкі сатып алуға жетті. Толық есептесіп, іске кіріскенімде тағы 1 миллион 200 мың теңге алдым. Бұл өте тиімді бағдарлама, өтемақысы да аз.
Şarva kojalığımın aynalısatın aul tırgını köp balalı otbasılarga da kolda görsetedi. Mümkündügü şektiyle bildirşinderdi jaz mezgelinde tabiqat ayasına şıxarıp, jan-januarlarmen jaqın boluğa şaqırat. Qazır auldın ambasadoru boldum deyit. Şalgaydağı eldi mekeninden jayılıq tapkan janının aqıl kengesine kulağı asıp, osında köşüp keluge niyettiler de bar. Просто дома сидеть это нельзя. Үнемі өзгелерге үлгі болуға тырысамыз. Бір жерде отыра беруге болмайды. Ауылдың таза ауасымен тыныстап, аулада өсірген көкөніс пен төрт түліктің өнімдерімен қоректенудің өзі ағзаға пайда. Шаруашылыққа бет бұрсаң, балашағыңды асырап, болашағыңа қор жинауға да жетеді. Қазір осы сөзіме құлақ асқан бір құрбыма ауылдан үй іздеп жүрміз. Ауыл аманаты бағдарламасы аясында Мәртөк ауданында 214 жоба жүзеге асырылды. Төртілікпен қатар құш шаруашылығы мен жылжай кешендері де ашылды. Дайын өнімдер жергілікті дүкендермен бірге облыс орталығындағы сауда орындарына жеткізіледі. Жылжайлар бірінші өнімін 99 айында беретін болса, сол 99 айында біз қазында облыс Ақтөбе қаласының әкімімен келісіп, уақыттарын қоятын жергілікті жаңағы сататын жерлерін бәрін дайындап, сол келісіп отырмыз. Әлеуметтік базарлар бар, сонымен қатар кейбір кәсіпкерлердің ұсынысы бойынша мысалға базарлар болады, өзің сұраныстар осы жақта келісіп сол жұмыстарды ұйымдастырып отырмыз. Бағдарлама аясында қаржылай қолдаумен қатар жеңілдетілген тауарлық несие де бар. Мысалы, өңірдің 335 тұрғыны ірі қара мен қой ешкі жылқы алған. Өз кезегінде бұл жергілікті ауыл шаруашылығы өнімінің артуына ықпал етеді. Жыл басынан бері Ақтөбе облысында 103 мың тонна ет, 303 мың тонна сүт өнімі шығарылды. Бұл былтырғы көрсеткіштен 3%-ке артық. Мансұр Есқожин, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Ал қызылордалық диқандар ғылымға жүгінді. Кәсіп қылған адамға сыр бойының берері мол, тек ұқсата алу керек. Президенттің жолдауда өнімділікті арттыру мен терең өңдеу жөнінде тапсырмасы бар. Осы орайда диқаншы қауым мен ғалымдар агро салаға инновация енгізуді жеделдетпек. Сөйтіп, күріштің жаңа сорпын егіп, суды үнемдеуге көшеді. Басқа да жаңашылдықтар жөнінде тілшіміз баяндасын. Қызылорданың ақ маржаны әрбір қазақстандық отбасының дастарханынан табылады десек болады. Мамандардың есебінше өңірде өсірілген күріш көлемін ел тұрғындарына шаққанда жан басына 13 келіден келеді екен. Бірақ су тапшылығы салдарынан құнары көп дақылды күтіп баптау жыл сайын қиындап барады дейді шаруалар. Ғалымдар сыр салысын егуді азайтып, майлы дақылдар мен мал азығы алқабын көбейтуді ұсынып отыр. Өңірдегі 13 мыңнан астам шаруа қожалығы мен агросерптестік өкілдері күріштен бірден бас тарту ерекше дайындықты қажет екенін айтады. Біз басқа өнімге бағытталып, басқа өнімді алып кетуге әрине біз дайын болуымыз керек. Әрбір шаруашылық, әрбір құрылым оған әрине ғылыми сопровождение, ғылыми қолдау керек. Шаруашылықтың басшылары қазіргі соңғы уақытта Ресейдің, Қытайдың опыттарын пайдаланып қалай жасап жатыр. Сол опыттарды неге біздің мемлекетімізге, біздің ауыл шаруашылығымызға кешенді түрде енгізу керек сияқты. Өнімділігі жоғары сұрып дайындап, диқанға бағыт бағдар беретін өңірдегі күріш ғылыми зерттеу институтының бүгінгі халі мүшкіл. 90 жылдық тарихы бар ұйымның зертханалық жабдықтары ескіріп, техникасының тозығы жеткен. Ғалымдардың сұрауымен Ыбырай Жақаев атындағы мекеме облыс әкімдігі меншігіне өтіп, жанынан ауыл шаруашылығы академиясының орталығы ашылады. Үлкен бір полені 54-60 гектарды жоңыш қатарды себебұртқа байланысты беріп, ойдағыда өнім ала алмай, судың, жердің тиімді пайдалануын төмендетіп аламыз. Сондықтан аймақтың биоклиматтық ресурстарын да жаңағы жағдайды тиімді пайдалану орналастыру арқылы біз ойдағыда өнім алып, біздің ауыл шаруашылығы саласының бәсекеге қабілетін арттырамыз. Бірақ өкінішке орай енді соңғы жылдарда қатты қиыншылықтарға қарамастан институт өз ғалымдары тіршілігін жасап жатыр, бірақ бұл өте жеткіліксіз. Сондықтан жаңағы өзіңіздің айтқан қолдауларыңыз біздің институтқа өте қажет. Ауыл шаруашылығы академиясының ғылыми құрамы егіннен бөлек зиянкестермен күрес, орман алқабын көбейту, топырақ құнарын арттыру, кооперация, мал ауруларын диагностикалау секілді ғылыми зерттеулер жүргізеді. 400 мыңға жуық ірі қара мал, 732 мың қой мен ешкі, 216 мың мына жылқы, 60 мыңға жуық түйе бар екен. Осы саладағы мына атқарылатын мәселелер бар. Сонымен қатар біз енді мына облыста 2030 жылға дейін жоспар бойынша 16 балық көздіру және 12 тоған шаруашылықтары іске қосайын деп жатыр. 16 мың тоннаға жуық тауар балық өндіру көзделіп отыр.
Сонымен қатар академия ғалымдары мал мен балық жемін өндіру желісін іске қосуға көмектеседі. Ол үшін шикізат қоры қажет. Осы мақсатта аймақ диқандары келер жылы мал азығы дақылдары көлемін 101 мың гектарға ұлғайтуды жоспарлап отыр. Қамбар Бекенов, Ахан Алиев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Қаладағыларда қарап жатқан жоқ. Шымкентте жиһаз өндірісі дамыған. Қаладағы 100-ге тарта цех пен фабрика биылдыққа 2 миллиард 800 миллион теңгенің өнімін өндірген. Мұның сыры кәсіпкерлер жаңа технология енгізуге құштар, әрі соның жемісін де көріп отыр. Өндірістің даму қарқынын әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан көріп қайтты. Шымкентте жиһаз өндірісіндегі жетекші кәсіпорындар Тассай индустриалды аймағында орналасқан. Солардың бірі саланы жетілдіріп, заманауи технологиялық жабдықтарға қол жеткізді. Мұнда автоматтандырылған жүйенің арқасында робот көмекшілерге нұсқау беріледі. Ағашты жоғары дәлдікпен кесіп, бөлшектерді жинақтауда қол еңбегінсіз жүргізіледі. Барлығы электронды автоматтандырылған. Осы жерде өңделіп, оралып, қапталып, осы жерден шығарамыз. Смарт машиналар деп айтамыз оларды. Олардың қабына электронды цифрлы жүйе жүктелінеді. Қол өңдет болғаннан кейін. Ары қарай уже бұл машиналар арқылы кесу, бұрғылап кесу жұмыстары атқарылады. Жиһаз өнеркәсібін цифрландыру өндірісті кеңейтуге мүмкіндік берді. Бір құрылғы 10 қызметкерді алмастырып, жұмысты жалғыз өзі атқарады. Алайда соңғы технологияның тілін білетін білікті кадрларға қажеттілік жоғары. Мы сами используем современные. Біз сандық бағдарламалық қамтамасыз ету жабдықтарын қолданамыз. Сондықтан заманауи құрылғыларда жұмыс істей алатын білікті мамандарға жет. Осы мақсатта жастарды оқытуды өз мойнымызға алып, тәжірибе алмасуға жағдай жасадық. Заманауи жетістіктер МДФ тақтайшаларын өндіру ісінде де көрініс тапты. 2015 жылы ашылған бұл кәсіпорында жиһаздың негізгі жылтыр және күңгірт тақтайшалары өндіріледі. Өндіріс қуаты жылына 120 мың дана тегіс пішінді панель шығаруға қауқарлы. Ішкі нарықта бізде Қазақстан бойынша кемінде 11 әр қалада 11 алушыларымыз бар. Біздің качествоны ешқайсынан, так как бізде мына Қазақстанда сертификат беріледі, олар тексеріледі. Ешқайсынан кем емес деп ойлаймыз. Мұны біз қазір шет елдерге шығып атырық, кішкене автоматты түрде количествоны көтеруді ойлап атырық. Алайда негізгі шикізат көзі Ресейден жеткізіледі, ал қажетті бояу мен химиялық қоспаларды Корея мемлекетінен тасымалдаймыз дейді мамандар. Себебі отандық өндіріс кешенінде толық кластер құру жағы кенжелеп қалды. Салаға жауаптылар бұл бағытта шағын және орта бизнесті құруға көңіл бөліп отыр. Бұл мақсатта бізде іскер қала бағдарламасы бар, яғни жаңадан бастап жатқан кәсіпорындар үшін өндіріс аймақтарында жалдау ақысын өтеп береміз. Яғни бірінші жылы 75%, екінші жылы 50%, үшінші жылы 25%. Жиһаз өндірушілер отандық өнімнің сапасы мен дизайны жағынан импорттық тауармен бәсекелес болатынын айтады. Әсіресе кеңсеге арналған қатты жиһаздар мен мектеп парталарын шығару ісі қарқын алды. Ал жаңадан құрылған Жұлдыз индустриалды аймағында саланы дамыту үшін 4 бірдей ірі жоба жүзеге асырылмақ. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Хабар 24, Шымкент. Париждегі орталық саябақтың шамдары жануарларды бейнелейді. Келушілер ертегілер әлеміне тап болғандай күй кешіп жүрміз дейді. Бұл бастаманы табиғат музейі мамандары мен ғалымдар қолға алған. Олардың айтуынша, биыл саябақты безендіру үшін экзотикалық жануарлар таңдалған. Осылайша белсенділер бір жағынан жылдан жылға нашарлап бара жатқан экожүйені қорғау мәселесіне де назар аудартпақ. Көрме қаңтар айына дейін жалғасады. Қадірлі көрермен, әзірге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Басты ақпараттарына әр шаңырақтың төрінде қосулы болсын. Аман сау болыңыздар.